Ауылдың гүлденуі Қазақстанның гүлденуі атты марафон эстафетасы ел игілігіне жарады. Ақтөбелік студенттер елді мекендерді күл қоқыстан тазартып, абаттандырды. Жаңа нысандар салды. Бұл істі Қазақстанның барлық жастары іліп әкетті. Ел жастары 640 мың көшет отырғызып, 700-ден астам өзен көл бұлақ тазарды. Жас отан жастар қанатының екінші съезінде елбасының өзі ақтөбеліктердің бұл бастамасын өзгелерге үлгі етті. Туған жерге жанашырлық осындай болу керек деді Нұрсұлтан Әбішұлы. Съезге өңірден барған делегаттарға бұл ерекше күш берді. Олар Ақтөбеге келісімен жастар отанға стратегиясын студент оқушыларға түсіндіруге кірісіп кетті. Белсенді жастар өз замандастарын ел игілігі үшін бірге еңбек етіп, маңызды жобаларды жүзеге асыруға шақыруда. Бұндай жобалар тек ауылдың гүлденуімен ғана тоқтап қоймаймыз. Алдағы уақытта әрбір жастың елдің дамытуға, облыс өңірінің әлеуметтік жағынан дамуына өз үлесін қосатын үлкен жобаларды жүзеге асыруға атсалысамыз. Бізге қойған тапсырмаларын осы өңір, Ақтөбе өңірі төңірегінде орындап, елбасының жастарға жүктеген, яғни болашаққа деген сенімін әрдайым орындаймыз.